Березовка ауылындағы мектептің бірнеше оқушысы республикалық сауықтыру орталығына жіберілді. Бұл жөнінде Батыс Қазақстан облысының денсаулық сақтау басқармасы хабарлап отыр. Естеріңізге сала кетейік, 28 қарашада Бөрлі ауданының Березов ауылында белгісіз заттан адамдар жаппай уланып құлады. Кейін оған қарашығанақ кен орнына таралған күкіртсутегі себеп болған анықталды. Дегенмен нақты ақпарат сараптамадан кейін белгілі болады. Аталмыш жайттан соң ауыл тұрғындарын түгелдей дерлік дәрігерлік тексерістен өткізген болатын. Жаңақал ауданындағы сауықтыру орталығына қазір 20 адам ем қабылдаса, алдағы 30 адамды соңынан жіберу жоспарланып отыр. Алматы қаласында біздің екі баламыз педиатрия және балалар хирургиясы ғылыми орталығында ем алса, екі бала Алатау санаторийында және екі бала бізде республикалық 16 орталығында бір ересек адам сауықтырылудан өтіп жатыр. Өзіміздің жергілікті санаторлы емнен Ақжайық санаторийінде 56 бала өтсе, қазіргі таңда 84 бала сауықтырылудан өтіп жатыр.